шөлші арал болыпты. Оның суы тұщы, балығы дәмді болған екен. Айналасы шөл болса да, балығы тайдай тулаған, жан-жағын улы орман жайлаған. Аң құсы толы болыпты. Жолбарыс арыстан бұғылармен қоса жыртқыш қасқырлар да тіршілік етіпті. Аралдың балығын аулайтын жағалауда балықшылар мекен етіпті. Сол аралдың арқасында балықшылар бай қуатты өмір сүріпті. Аралдың суын толтырып, үрме болған көңіл күй сыйлайтын Әму және Сыр атты екі өзен болыпты. Олар бастауын сонау биік таулардан алады екен. Арал суы толған сәтте қос бұрымда қос өзенге арнап аралды мекендеген аққулар мен шағалалар, басқа да түрлі құстар ән салады екен. Риза болған қос өзен аралға жеткенше жарысып жетеді екен. Осылайша ұзақ жылдар базарын арқалаған аралдың аяқ астынан суы тартылып, балығы азайып мұңға батты. Қос құрымы кесілгендей күн кешкен Сыр мен Әбуді ұзақ күтеді. Бірақ олар көрінбейді. Суы азайып қалжыраған арал жер анаға келіп мұнын жағады. Армысыз жер ана, маған құлақ салыңыз, сәлемімді алыңыз. Кінәліні жазалап, ар сотына салыңыз. Атым арал, ұлтым су, ешкімге келтірмедім бұрын залал. Арызындай көк теңіз, терең едім, көлденең едім, балығын тайдай туылған. Ну орман болды жағамда, аң құс тегіс жайлаған. Қос бұрымым Сыр мен Әмуде келетін, жайранда жазда сыбысқан ел салатын. Бұл күнде қалмады менде күш қуат, айналды сорға балығым қалды қырылып. Екелден бөген тоғандар болған, байлығым болған, балығым қайда бұл күнде? Бір сәтте кемелер баттау аққұмға. Қиын екен жағдайым көк теңіз, сені мен мақтанышым, айыптайсың оған кімді? Уа жер ана, куә болар ісіне қос бұрымым Сыр мен Әму. Жер ана, адамдар менің суымды ысырап етті. Мына қалдықтарын төгіп, мені аурушан өзенге айналдырды. Бұл жерде менің кінәм не? Кешір мені жер ана, адамзат пайдалануға тыйым салған. Мен лас, жүзеу, сұмды күйге түстім. Мұнда менің айыбым не дейін жер ана? Өзің айтшы көк теңіз, айыпты кім, үкім қандай? Адамзаттың табиғатсыз күні жоқ, табиғаттың оны айтар тілі жоқ. Адамзат, адам баласы, табиғаттың ең ұлы перзенті болумен қатар, оның мәңгілік қамқоршысы. Естеймісің адамзат, табиғат, бұл су, су тіршілік көзі, су адам жүрегіне жыр, көңіліне нұр, сезіміне гүл сыйлайтын берекелі де ғажап дүние. Ал егер санасыз іс-әрекет жасаса, жауы да бола алады. Сен қапаланба көк теңіз, сен қайта ораласың. Себебі адамдар сені өз қолымен жасады. Егер адамдар қаласа, сен қайта толасың, көк теңіз. Шынымен де жер ана? Иә, айдынға аққулар да қайта оралады.
Алтын қайда базары, тарқаған түсіп ажары, жаралы жүрек жандарда. Тырдың бойы құстарған ырысым, ұлттық салтым өркен жайған өрісім. Сырдың елін сақтап қала алмаса, адам жанды, адам сенің борышың. Қоштасқан айдың теңізбен, қайғылы мұңды жағада. Қиялай қалап қарады, қоналмай ұшып барады. Мүлде құстар жанары аралым. Егілі сенде көреген, аққуды теңіз көгінен. Толмайтын осы өмірен аралым. Рөлдерде ойнағандар: Жер ана Борис Курчат, Арал теңізі Қазила Шырла, Амудария Сырдария Қуанша Инжу Мұхсин Жаныр, Аққулар рөлінде Боранбай Каусар мен Қайыр Инаят.